Айгерім айына 1 миллион теңге табады. Ол бұл қаражатты жинау үшін 5 тонналық жүк көлігін жүргізеді. Тапсырыс берушілердің заттарын межелі жерге жеткізіп береді. Айгерім, сіздің жалпы жұмыс уақытыңыз нешеден басталады? Таңғы сағат 9-дан. Таңғы асымызды ішіп алып, асықпай. Солай жұмысқа шығамыз. Алдын ала жоспарланады күніңіз, тапсырыстарыңызды жеткізесіз. Я? Сол, сағат 10-ның кезінде уже бізге тапсырыс берушілер хабарласып уже. Яғни сіздің осы автокөлікке, осындай үлкен машинаны басқаруға деген қызығушылығыңыз кішкентай кезіңізден пайда болды, я? Я, кішкентай кезінен пайда болды, кішкентай кезінде. Әкемді көріп өсіп, әкем тракторы бір жері бұзылса, соны жөндеп жатады, соны жанында жүремін. Сіз қызбаласыз ғой, қорықпады ма? Механиканы, осындай жүк көлігін, өзіңізден үлкен айдауға, сеніп тапсыруға сізге? Жоқ, қорқынышты ештеңесі де жоқ. Егер де қалауыңыз... Бұл жерде басты сенімділік қояйтыңызшы. Иә, сенімділік и желание дейді ғой. Бұл басқа көліктерге қарағанда ауырлау ғой, иә? Иә, бұл 5 тонналық көлік. Жай машиналар 1,5-2 тонна болса, менікі осындай 5 тонна. Бұрылғанда, бірақ ауыр, бұл жерде гур дейтін зат бар, рульғандай көмектесетін. Бұл жүк көлігінде ондай жоқ. Ал күніне неше заттар қабылдайсыз? Неше тапсырыс қабылдайсыз? Средним 4-5 тапсырыс қабылдайым үлгергенше. Әрине, бәрін үлгеруге тұрсам. Тапсырыс берушілер де Айгерімнің жұмысына дән риза. Өз ісіне деген жауапкершілігі жоғары екендігін айтады. Айгерімен біраз уақыт болды жұмыс жасауатқанымызда. Өте жақсы жұмыс жасайды. Айтқан уақытында келеді, жеткізіп береді. Күніне 4-5 доставкасын жеткізіп отырады. Айгерім шет тілі мамандығы бойынша білім алған. Ағылшын және қытай тілдерін жетік меңгерген. Соның арқасында жеке кәсібін дөңгелетіп отыр. Ол өзге елдерден көлік және техникаға қажетті құрал саймандарды жеткізумен айналысады. Енді трактор алып, оны да басқаруды үйреніп алғысы келеді. Біз дәл қазір мына жер үйді көшіріп жатырмыз. Айгерім, жалпы сіздерде негізі көмекшілеріңіз болады ма? Тек досыңыз екеуіңіз ғана көшіресіздер ма? Негізі грузчик деп аталады, грузчик деген кісілер болады, солар өздері бізге тиеп береді, а біздің жұмысымыз жай сол керек орынға жеткізіп беру, да. Қандай адамдар осы жеткізу қызметінде кездеседі сіздерде? Болады ғой, неше түрлі адамдар, сіздерге белгілі бір уақыт беріледі ма? Бізде уақыт шектелмеген, қалай бар, солай по возможности көшіре береміз. Тағы қандай тапсырыстарды қабылдайсыздар? Тұрғын үй, сосын жаңа құрылыс материалдарын апарып береміз, оларды шығарамыз, сосын дүкендерге заттарын апарып береміз. Кейіпкеріміз тек темір тұлпардың ғана емес, нағыз тұлпардың да құлағында ойнайды. Атқа міну оның хоббиі. Түрлі трюк жасап, шеберлігін шыңдап отырады.